Әл-Жанана мешітінің бас имамы Ермек Мұқатайдың қоғамдағы дін мәселесінен туындайтын жайттарға қатысты пікірі. Дәстүрлі емес радикалды топтардың қазақ салт дәстүрлерін теріске шығаруына қатысты. Мысалға, баланың тұсауын кесті, ұрымдады. Ұрым егер жоқ болатын болса, оңай болатын болса, сен неге Ибраһим алейхиссалату уассаламның жолымен Ибраһим пайғамбарды істеді осын, мен де істеймін деп жаңағы шайтанға тастақтарсың? Ол жерде шайтан жоқ. Шайтан байлық қойсаң ол жерде тұрмайды. Бірақ Ибраһим сол жерде тастақтырған деп шайтанға тастақтырды, жамаратты тастақтырасың. Сен жаңа жерде пайғамбар оң қолымен жеді екен деп сен де жейсің. Мысалға ше, бір жақсы жол қалдырып отыр да, сол сияқты бабаларымыз да әрбір істі жақсылыққа жорамалдап, жақсылыққа қарай итермелеп, позитив ойлап, ілгерілетуге тырысқан. Не нәрсе болса да жаңа жерде ше. Ол мысалға айтады, ой, қабыр басынан өтіп кетіп барған кезде бет сипауға болмайды. Бет сипауда тұрған не бар? Біз шариғат осы жерде нақты пайғамбарымыз айқын бір дәлелмен қабыр басына бет сипамаңдар деген сөз бар ма? Жоқ. Пайғамбарымыз өзі барған кезде жаңа жерде ассаламу алейкум әхлил қубур уа рахматуллахи уа баракатуху, жаңа жерде алланың рахмет сәлем берекеті сендерге болсын қабір иелері деген. Егер олар қабірде жатқан адамдар сәлем бермесе, қайтып сәлеміңді алмаса, пайғамбарымыз не үшін оларға сәлем береді? Демек қабірде жатқандар пайғамбарымыз сәлемін естиді, естігеннен кейін сәлемді қайтарады деген түсінік бар ол жерде ше. Біздің бабаларымыз да соны тілегін тілеп, ия алла осы жатқан жері жайлы болсын, осылардың топырағы торқа болсын деп дұға қылып өтетін болған. Бұл шариғат қай жер, қайша? Ешбір жерде алла тағала оны тыйдың, немесе құран мен саған тыйдым, немесе ешбір қазақтың барып жаңа жерде қабірге табынып, сенің менің құдайымсың деп кезіндегі ана арабтар, араб болғандар, арабтардың аталары, арғатағасы анау Абу Жахил, Абу Суфиандар, Абу Лахабтардың құдайға табынып, мен тастан құдай табындым, басқа құдай жоқ, осы құдайым менің жаңа жерде қорғайтын да, басқаратын да, істерімді мен әрбірден жаратқан да осы деп жаңағылар біліп, түсініп сөйткен. Біз өйтіп жатқан жоқпыз ғой. Мысалға алып келіп дәстүрімізді, дінімізді, әдетімізді, ғұрпымызды ұштастырғылары келмейді да шариғатпен. Осы аят не себепті, қазір айтамын, осы аят, жаңағы аят жақсылықты әмір етіңдер деу арқылы адам баласының ақыл парасатына не қайшы келмейді, және құранға қайшы келмесе, адамның ақыл парасатына, адамгершілік қағидаттарына қайшы келмесе, болды, ол нәрсені істеуіміз керек. Жаңағы істеуіміз керек. Осындай қазіргі таңда мешіттерде көл көсір ауызашар беріліп жатыр. Осындай көл көсір ауызашар беріліп пе екен пайғамбар алейхиссаламның уақытысында? Мысалға беріліп пе екен? Неге сендер барасыңдар? Жаңағыларға жауабым, пайғамбардың уақытысында осындай жылы мешіттің ішінде астында жаңағы жерде жүннен тігілген, өрілген, тоқылған кілемде сен намаз оқисың, табаның асты жылу жоқ. Пайғамбардың уақытысында сахабалар топырақтың үстінде намаз оқыған. Барда оқытады намаз оқыған. Неге? Неге дейтін болсақ, бұлар не бізбен жағаласып қалды жаңағы жерде? Бұл андай бір негізінде Гитлер айтқан дейді, білмеймін ғой қайсысы айтқан, бір енді бізге жау болған біреу айтса керек. енді алдымен бұл халықтың санасын алу керек деген жаңағы жерде, санасын жаулау керек. Яғни біздің санамызда көріністегі бір нәрселермен жаулағылары келеді да, жеңіл жаңағы жерде жеңіл істесең тез пейішке кіріп кететін сияқты, оңай әр нәрсе болатын сияқты. Негізінде бір сөз бар ғой, тозақ керексіз болмаған сияқты пейіш те тегін емес дейді. Пейішке кіру үшін еңбек қылу керек, тертігу керек адам баласы. Ал енді қарасаңыз, бұлар біздің салт дәстүрімізден алу арқылы бізді бір жалаң тек қана рәсімге байлап тастағысы келеді. Ол рәсім не? Тек қана бес уақыт намаз, 30 күн ораза, яғни бес парыз ғой. Соның жаңағы жерде қажылыққа бар дейді, ақшаны қалтаңнан сыпырып алады, одан кейін барып жаңағы жерде болды. Сондай бір жеңіл нәрселерге байлап тастағылары келеді. Жақсы, байлап тастасын, бірақ одан кейін не болады? Халық іздейді ғой бәрібір, іздейді ғой. Не іздейді? Жаңағы жерде бәрібір адам, қоғам дамиды, араласады, көтеріледі, жаңағы жерде бір өзгерістер болады өмірде ше. Соның барлығын айналып келген кезде сол жолға, сол дәстүрге қайтып айланып міндетті түрде ол келетін нәрсе ше. Ал мақсаттары соны бізді жалаң қылып алып тастаса, салт дәстүрді бізді, дәстүр мен дінді, әдетті, ғұрыпты бізден алып тастайтын болса, ол деген сөз бізді дінді алып тастады деген сөз. Біздің дініміз сол дәстүріміз де, әдетіміз де, ғұрпымыз да, біз осымен өмір сүргенбіз. Дінді біздер өмірге айландырғанбыз. Үлкен бір проблема не? Қазіргі таңда аятты оқиды, хадисті оқиды,
кітаптар көп, бұқаралық ақпарат құралдарын айтып жатыр, интернет сайттар өте көп жаңағы жерде. Осы арқылы ақпараттар кетіп жатыр. Бірақ бұл ақпараттардың барлығы мидың деңгейінде ғана қалып жатыр. Жаттап қана қояды да, бойларына сіңірмейді.